Мерейлі отбасы ұлттық байқауына өтініштер қабылдау басталды. Қазақстан Республикасы президентінің 2013 жылғы 6 желтоқсандағы нөмірі 250 өкіміне сәйкес Қазақстанда аталған конкурс жыл сайын өткізіледі. Байқау үш кезеңнен өтеді. Бірінші кезең аудандық, екінші кезең облыстық, үшінші кезең республикалық. Доданы өткізудің мақсаты ата-аналардың балаларды тәрбиелеудегі жауапкершілігін арттыру. Отбасылардан кәмелетке толған балаларының күтім жасауын дәріптеу және кеңінен насихатта отбасылық көркем шығармашылықты дамыту үшін қолайлы жағдай жасау. Шығармашылық байланыстарды ынталандыру және отбасылық шығармашылық саласындағы жетістіктерді көпшілікке дәріптеу, бос уақытты ұйымдастырудың жаңа түрлерін дамыту және тарату. Еске сала кетейік, мерейлі отбасы ұлттық байқауына құжаттар қабылдау 15 маусымға дейін жалғасады. Бұл конкурстың негізгі мақсаты адамгершілік құндылықтарды жаңғыртуға және отбасы мен некенің жарамды үлгісін дәріптеуге, отбасы мәртебесін арттыруға бағытталған конкурс. Елімізде бұл 2014 жылдан бері қарай өтуде, алып жатқан жетістігімізде аз емес. Атырау облысы, мысалға Атырау облысынан шыққан тілек қалдықтар отбасы 2019 жылы республикалық бас жүлдені жеңіп алған. Ол конкурстың жалпы тұжырымдамасы менен біздің арнайы облыстық әкімдіктің сайтында тұжырымдамасы мен танысуға болады, конкурстың қажетті нелерімен танысуға болады.